Солтүстік Қазақстан облысында 4 миллион 300 мың гектар алқапқа тұқым себілді. Бұл жайында үкімет отырысына қатысқан облыс әкімі Құмар Ақсақалов мәлім етті. Мүгедектігі бар жандар жұмыспен қамтылуда. Жыл басынан бері тағдыр сынағына ұшыраған 200-ге тарта адам кәсіп тапты. Аяқ киімдерді таңбалау бизнеске кедергі келтіруде. Солтүстік Қазақстандық іскер жандар мұндай талаптың алынып тасталғанын қалайды. Көктемнің бір күні жылға азық. Осындай қағиданы берік ұстанатын отандық шаруалар биыл әдеттегідей маңызды іске білек сыбана кірісті. Ағымдағы жылы Қазақстанда 23,1 миллион гектарға тұқым себілмек. Бұл 2021 жылдағы көрсеткіштен 105 мың гектарға көп. 7 маусымдағы жағдай бойынша егіс жұмыстары Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарынан басқа барлық облыстарда аяқталды. Ақтөбе облысында 97,7% орындалды. Батыс Қазақстан облысында 86,2% орындалды. Аталған облыстарда егіс жұмыстарының егіс кезеңіндегі жауын шашынға байланысты созылды. Оның аяқталуы ағымдағы аптаның соңына дейін жоспарланып отыр. Осы орайда өткен жылға оралайық. Былтыр Қазақстанда айлап аптап ыстық болды. Салдарынан алқаптардағы астық зардап шекті. Бұл жағдай биыл қайталануы мүмкін бе? Көптің көкейіндегі сұрақты еліміздің бас диқанына үкімет басшысы Әлихан Смайылов қойды. Ағымдағы жылы көктемдік егіс жұмыстарын біз оңтайлы мерзімде аяқтадық. Топыраққа жиналған ылғалды сақтау бойынша жұмыстарда да уақытылы бәрі толықтай атқарылды. Біздің Қазгидрометтің маусым айындағы болжамы бойынша қолайлы болжам беріп жатыр. Қазгидромет осы факторлардың бәрін ескере отырып, біз биылғы жылы астық түсімі көп жылдық орташа жылдық деңгейде болжап отырмыз. Бидайды алатын болсақ, бидайдың түсімі біз ауыл шаруашылық министрінің болжауы бойынша 13-13,5 миллион тонна болады деп жоспарлап отыр. Жоспардағы бұл көрсеткіш былтырғы көлемнен шамамен 15%-ға көп екен. Үкімет отырысына облыс әкімі Құмар Ақсақалов та қатысып баяндама жасады. Биыл өңірде 4,3 миллион гектар жерге тұқым себілген. Әр тараптандыру аясында күнбағыс егісінің алқабы 1,7, ал жасымыққа тиесілі танап 1,5 есеге ұлғайтылған. 170 мың тонна минералды тыңайтқыш себу жоспарлануда. Бүгінде 1,5 миллион гектарға шамамен 100 мың тонна себілді, қалған 70 мың тонна вегетациялық және күзгі орақтан кейінгі кезеңде енгізіледі. Сапалы әрі көл көсір өнім алу үшін химиялық өңдеуге де баса мән беру қажет. Арам шөп пен зиянкестерге қарсы күрес жүргізілмесе, күллі еңбек зая кетеді. Егістікті химиялық өңдеу басталды. 3-4 миллион гектарда гербицидтік өңдеу жүргізіледі. 1-3 миллион гектарға ауруға және зиянкеске қарсы өңдеу жүргізіледі. Жыл сайын қаржы институттары көктемгі дала жана және астық жинау жұмыстарына қаржы бөледі. Осы жылы аграрлық кредит корпорациясы 20 миллиард теңгеге қаржыландырды. Қаз агро қаржы арқылы 8 миллиард теңгеге 231 өтінім қаржыландырылды. Қазіргі таңда Қазақстанда астықтың қажетті қоры бар. Бұл қор жаңа өнімді жинап алғанша жетпек. Алдағы күздің қорытындысы бойынша да елімізде тапшылық орын алмайды. Біріккен ұлттар ұйымының наурыздағы бюллетеніне сәйкес, Қазақстанда биыл астықтың түсімі орташа жылдық көрсеткіштен жоғары болу керек. Орта есеппен 18-19 миллион тонна астық жиналса, ішкі қажеттілік шамамен 8 миллион тоннаны құрайды. Тіпті қолайсыз ауа райы мен жиналатын өнімнің болжамы нашар болған күннің өзінде Қазақстан өзінің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ете алады. Сөз соңында үкімет басшысы Әлихан Смайылов салаға жауапты органдарға бір қатар тапсырма берді. Байболат Бектемірұлы, МТРК. Мемлекеттік қолдаудың арқасында кәсібін кеңейтті. Қызылжар ауданындағы Скержан сантехника сататын екінші дүкенін ашты. Нәзік жанды осыдан 3 жыл бұрын үкіметтен грантпен жеңілдетілген несие алып алғашқы ісін бастапты. Жұмысы өрге домалап, жақында бизнесін дамытуды жөн көреді. Содан тағы да мемлекеттің қолдауына жүгінген. У меня есть образование строительное и есть знания намного больше, чем. Менің алған білімім құрылыс саласына қатысты. Келген клиенттердің барлық сұрағына жауап беріп, керек болса сатып алатын заттарын қалай орнату қажеттігін іс жүзінде көрсетіп бере аламын. Сол себепті маған адамдар көп келеді. Сұраныс артқан соң жақында мемлекеттен 5 миллион теңге көлемінде 6% бен несие алдым.
Алина Клишинаның дүкенінде үйдегі сантехникаға қажетті дүниелердің түр-түрі бар. Бағалары да нарықтағы тауарлардан 1-2 мың теңгеге арзан екен. Жақында кәсіпкердің шағын сауда нүктесі сапалы қол жуғыштармен де толықпақ. Бірақ түйіні тарқамай тұрған бір мәселе бар. Іскержан аудандық әкімдік өкілдерінен жер беруді сұрайды. Потому что здесь частник, он... Мен қазір жеке меншік аумақта жұмыс істеп жатырмын. Яғни жерді жалдау құны да қымбатқа түсуде. Оң жағымда бос орын бар. Маған сол жерді берсе екен деп, әкімдікке талай мәрте жүгіндім. Бірақ ондағы мамандар жөнді жауап бермейді. Жаз кезінде мұнда басқа адамдар келіп көкөніс сатады. Бұл жер бос тұр дегенді білдіреді. Айта кеткен жөн, облыстық кәсіпкерлер палатасының жанынан құрылған Атамекен Қызылжар микроқаржы ұйымы бүгінге дейін 90-нан аса солтүстік қазақстандыққа 508 миллион теңгенің жеңілдетілген несиесін беріпті. Қаржыға қол жеткізген жандар кәсіптерін кеңейтіп, немесе жаңадан іс ашып жатыр. Кредитуемый под 6% годовых. Біз 6% жеңілдікпен несие береміз. Орталығымыз Петропавлдағы кәсіпкерлер палатасының 4-ші қабатында орналасқан. Біздің мамандарымыз аудан орталықтарында да бар. Несиеге қол жеткізу үшін солтүстік қазақстандықтардың қолында кәсіпкерлікті меңгергені жөнінде сертификат болуы керек. Қала тұрғындары үшін берілетін несиенің ең жоғары мөлшері 19 миллион 900 мың теңгені құрайды. Ал аудан тұрғындары үшін бөлінетін соманың мөлшері 8 миллион теңгеге жуықтайды. Өңір азаматтары қаржыны кез келген салада бизнес ашу үшін пайдалана алады. Бердімұрат Баймұқан, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна. Осыдан 5 жыл бұрын Лилия Боева солтүстік Қазақстан университетінің колледжін бітіріп, жас маман атанады. Қолына дипломын алған нәзік жанды бірден полиция департаментіне жұмысқа тұрады. Онда ол жарты жылға жуық уақыт бойы жұмыс істейді. Кейін бойына бала біткен азаматша декреттік демалысқа шығады. Ана атану бақыты әнеміне бұйырады деп жүрген Лилия Боева жүктілік барысында өзінің генетикалық ауруға шалдыққанын анықтайды. Ақ халаттылар бұлшықет атрофиясы деген диагноз қойған. Во время беременности получила инвалидность. Осылай жүктілік кезінде мүгедектік алдым. 3-4 жыл көлемінде ауырдым. Ұлымды да өзім бағып қағып өсірдім. Бойымда мүгедектікпен жұмысқа орналаса аламын ба деген қорқыныш болды. Табалдырықтарын тоздырып түрлі мекемеге бармадым. Бірден жұмыспен қамту орталығына баруды жөн көрдім. Орталық мамандары Лилияға 3 күнде жұмыс тауып берген. Мне предложили ряд вакансий, из которых я... Маған бірнеше жұмыс ұсындым. Физикалық жүктемесі жоқ, өзіме келетін вакансияны таңдап алдым. Осылайша санитариялық-эпидемиологиялық бақылау басқармасына жұмысқа тұрдым. Өзіме бұл жұмыс ұнайды. Баламды балабақшаға апарып әкете аламын. Башлық жағдайымды түсінеді. Жалақымда көңілімнен шығады. Жалпы жыл басынан бері тағдыр сынағына ұшыраған 226 солтүстік қазақстандық жұмыспен қамту орталығына жүгініп, 200-ге жуығына жұмыс табылған. Сондай-ақ он адам өзісін дамыту мақсатында мемлекеттік грантқа ие болған. Продолжается также работа по установке. Мүгедектігі бар жандар үшін жұмыс орнын іздеу жұмыстары жалғасып жатыр. Осы мақсатта түрлі кәсіпорынмен тығыз қарым-қатынас ұстанамыз. Биыл барлығы 25 кәсіпорында мүгедектерге арналған квота ретінде 30 жұмыс орны қарастырылған. Соның 20-сы бойынша еңбек ететін адам табылды. Жалпы жыл сайын 600-ге тарта мүмкіндігі шектеулі жан жұмыс іздеп жүгінеді. Мамандардың айтуынша осыған дейін еңбекпен қамту, кәсіптік оқыту бағытындағы шаралар легі еңбек жол картасы аясында жүзеге асырылып келді. Биылдан бастап бұл бағдарлама кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасы деген атауға ие. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, МТРК. Қос тарап келісімге келді. Кеше Якыр ауылының тұрғындары жергілікті атқарушы органдарының мамандарымен кездесіп, елді мекендегі өзекті мәселені талқыға салды. Якырлықтар 20 жылдан бері ауыз судың тапшылығын көруде. Тіршілік көзі жоқ емес, бар, бірақ оны тұрғындар тәулік бойы тұтына алмайды. Яғни су күн сайын сағаттап беріледі. Қуанышқа орай бұл проблема 2023-те шешімін табады. Мамыр айында желілерді жаңғырту жұмыстары басталыпты. Объем у нас получается 12 километров 110 трубы. 12 шақырымға диаметрі 110, ал 1400 метрге 160-тық құбыр салынады. 155 құдық орнатамыз. Жалпы бұл жобаның құны 463 миллион теңгені құрайды. Якырлықтарды толғандырған тағы бір мәселе бар. Ол да ауыз суға қатысты. Ауылдың шет жағында тұратын адамдар үшін су тарту айтарлықтай шығын келтіреді. Құдықтан үйге дейінгі аралық тым алыс. Мысалы, кейбір баспаналар 400 метр жерде орналасқан. Ал құбырдың 1 метрін тарту 3,5 мың теңгені құрайды. Зейнеткерлер мен мүгедек жандардың қалталары мұны көтермейді. Татьяна Карасева жергілікті атқарушы органдар әрбір үйге су кіргізуге көмек берсе дейді. Қазеврострой серіктестігі тұрғындарға жеңілдік жасауға дайын. Халық тіршілік көзін тартуға жұмсалатын қаржыны бөліп қайтара алады. Бұл жәрдем жұртшылықтың көңілінен шықты. Айта кету қажет, жергілікті билік пен ауылдықтардың басын қосқан кездесуді сыбайлас жемқорлыққа қарсы бірінші медиа орталығының облыстық филиалы ұйымдастырып отыр. Медиа орталық өкілдері көптен күткен шаруаны бақылауды да назардан тыс қалдырмапты.
С Аким сельского округа мы проработали, взяли жителей, которые... Ауылдық округтың әкімімен сөйлесіп, мұндағы шаруаны бақылаудың жаңа механизмін енгізуді ұйғардық. Ол үшін туған жеріндегі іске бейжай қарамайтын үш тұрғын таңдап алынды. Олар бүгінде су тарту жұмысының қалай жүргізіліп жатқанын қадағалап отырмақ. Тұрғындар бір олқылықты анықтаған жағдайда жергілікті билікке жеткізе алады. Айта кетейік, бүгінгі күні Якыр ауылында 2000-нан астам адам тұрады. Алдияр Айтбаев, Александр Янсен, МТРК. 2021 жылы өңірде 902,9 миллиард теңгенің ауыл, орман және балық шаруашылығы өнімдері өндірілген. Негізгі үлес өсімдік шаруашылығына тиесілі. Былтыр шөбі, шүйгін, топырағы құнарлы қайыңдар өлкесінде 672,5 миллиард теңгенің астығы, картобы мен көкөнісі өсірілді. Ал мал шаруашылығы өнімдері 219,9 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Ауыл шаруашылығы өнімін жалпы шығару көлемі бойынша Тайынша ауданы бірінші орында тұр. Екінші сатыға 12,1% бен Ғабит Мүсірепов ауданы жайғасты. Жаңа талап жұмысымызға кедергі. Солтүстік қазақстандық кәсіпкерлер аяқ киімді таңбалауға қарсылық білдіріп жатыр. Айтуларынша өткен жылдың қарашасында пайда болған мұндай міндетті жұмыс күш жігерді қосымша қаржыны талап етеді. Мен сияқты кәсіпкерлер жұмыстарын түпкілікті тоқтатып, сауда саласынан қол үзуге мәжбүр болып отыр. Ары қарай не істейтінімізді білмейміз. Есепшіні, IT маманды, сатушыны және кассирді жалдау оңай шаруа емес. Бұлай жұмыс істей алмаймыз. Біреу тоңып секіреді, біреу тойып секіреді. Қазір қоғамда аяқ киімді таңбалаудан пайда көріп жатқандар да бар екен. Олар өз қызметтерін жайда нестерлерін білмей жүрген кәсіпкерлерге ұсыныпты, бірақ бағалары бас шайқатады. Возникла куча всяких фирм прокладок. Делдалдық қызмет ұсынатын фирмалар қаптап кетті. Олардың өкілдері бізге жүктелген істің барлығын өзіміз тындырамыз деп отыр. Бірақ әр жұпқа 2000 теңге алмақшы. Бұдан кейін баға шарықтамай қайда барады? Мемлекеттік органдар Қазақтелеком бұл талап контрафактілік өнімдермен күрес үшін күшіне енді дейді. Ал бізде кеден қызметі бар емес пе? Заңға сәйкес салық төлейміз. Түптеп келгенде біз тауарды сырттан әкелмейміз. Қазақстанда сатып алып, тұрғындарға саудалаймыз. Бизнесмендердің бармаған жері баспаған тауы жоқ. Олардың базынасын облыстық кәсіпкерлер палатасының өкілдері тыңдапты. Мәселені шешудің алғашқы қадамдары жасалған екен. Пилотный проект, который проходил. Бұл пилоттық жобаға бөлшек сауда өкілдері қатыспаған. Мәселе жан-жақты қаралмаған. Біз базынаны Қазақстан Республикасының премьер-министріне жеткіздік. Алайда әлі күнге дейін қолдау көрсетілмей жатыр. Кәсіпкерлер үкіметтен қолдау күтеді. Олар көптің көңілінен шықпаған талаптың жақын арада күшін жойғанын қалайды. Байболат Бектемірұлы, МТРК. Петропавлда бір күнде қос дөңгелекті көліктердің қатысуымен екі бірдей жол көлік оқиғасы тіркелді. Алғашқы оқыс оқиға маусымның 6 күні таңертең Набережная көшесінде болды. Audi маркалы машинаның рөліндегі 28 жастағы петропавлдық маневр жасау кезінде мотоциклмен соқтығысқан. Соңғы аталған темір тұлпардағы 34 жастағы жүргізуші мен жолаушы жарақат алып жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілді. Дәл осы күні кешке Потанин көшесінде де жол көлік оқиғасы болды. Мұнда Renault мен скутер соқтығысқан, салдарынан скутерді басқарған 15 жастағы жасөспірім түрлі дене жарақатын алды. Жалпы жыл басынан бері облыста қос дөңгелекті көліктердің қатысуымен 4 апат тіркеліп отыр. Ғабит Мүсірепов ауданының тұрғыны алкогольдік өнімді заңсыз саудалап келген. 64 жастағы әйел адамның үйінен 90 литрге жуық спирт тәркіленіп алынды. Полиция қызметкерлері аталған фактіге қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 463-ші бабы бойынша материал жинақтады. Алынған тауар сараптамаға жіберілді. Содан кейін материал сотқа жолданады. Жалпы жыл басынан бері облыста алкоголь өнімдерін заңсыз сатқан 74 адам жауапкершілікке тартылып, 1500 литр ге жоқ ащы су тәркіленді. Петропавлда ащы суға жандары құмар атана 5 жасар қыздарын балабақшадан алып кетпеген. Жеткіншекті үйіне тәрбиешісі әкеліпті. Тұрғылықты мекенжайға жеткенде маман пәтер есігінің ашық тұрғанын байқап, тәртіп сақшыларына хабарлай. Оқиға орнына ювеналдық полиция қызметкерлері келіп, шөлмектер шашылған баспанаға кіреді. Мұнда баланың ұйықтап жатқан әке-шешесі анықталады. Медициналық куәландыру кезінде олардың мас екендері белгілі болады. Жауапсыз жандарға ата-аналық міндеттерін орындамау бойынша әкімшілік материал жиналыпты. Жалпы биыл өңірімізде мұндай 418 факті тіркелген екен. Статистикаға сүйенсек, 26 солтүстік қазақстандық атана құқығынан айырылған, ал 6-ауының құқығы шектелген.
Солтүстік Қазақстандық ақын Аманжол Зағыпардың тағдырының тамшылары кітабы көпке таныстырылды. Тырнақалды туынды бүгін Ғабит Мүсірепов атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасында өткен жиында жергілікті оқырман қауымның назарына ұсынылды. Үш бірдей ақынымыздың кітабын шығардық. Сол ақындарымыздың бірі Аманжол Зағыпарұлы. Салтанатты шараға студенттер мен өңіріміздің зиялы қауым өкілдері жиналды. Бұл ақынның алғашқы жеке өлеңдер топтамасы. Жастар жағы сиясы кеппеген кітаптың бетін ашып, Аманжол Зағыпарұлының өнерімен танысуда. Ал аға буын өкілдері ақынның шығармашылығы жайлы айтып, туындыға өз бағаларын берді. Мен оның шығармасын бірінші өлеңдерінен танимын. Кітабымды таныдым. Мұның өлеңдерінің қандай, мұның лирикасын, мұның романтикасы бар. Мұның сосын мынау ұлттық патриоттық көзқарас деген бар ғой, сосын бұның жанкүйерлігі мына тілге деген осы кітапта көп көрсетіліп айтылған. Себебі оның жан айқайы бар жігіт бұл. Жайдан жай өлең шығару емес, жан айқайы бар. Бұл өте бір жетіспейтін, кейбір кезде арамыздан табылмай қалатын нәрсе. Аманжолдың бойындасы бар. Жалпы ақынның өлеңдері бұдан бұрында көптеген антологияда жарық көрген, бірақ бөлек басылым ретінде шығарылмай келіпті. Мұндағы мақсатым өлеңдерді сүзгіден өткізіп, оқырманға сапалы еңбек ұсыну болды, дейді Аманжол Зағыпар. Бұл тағдырымның тамшылары өлеңдер жинағына Фариза Оңғарсынова, ол кісі марқұм болып кетті, ел білетін Алталаштың аяулы қызы, сол кісі қатысқан, төрағалық жасаған, қазылық жасаған байқауға ұсынылған өлеңдер кірген. Және Мұхтар Шаханов ағамыз қазылық еткен байқауда да ұсынылған өлеңдер кірген республикалық халықаралық байқауларға ұсынылған өлеңдер, сонымен қатар аймақаралық деңгейдегі мүшәйраларға ұсынылған өлеңдер өз бағасын алды деп ойлаймыз. Атанаға сағыныш, туған жерге деген сүйіспеншілік, махаббат, табиғат тағысын тағы. Автордың кітабына түрлі тақырыпты қамтитын 110-ға жуық туынды енген. Өлеңдер жинағы алдағы уақытта облыс көлеміндегі барлық кітапханаларға жеткізіледі. Бердімұрат Баймұқан, Азамат Баймұқан, МТРК. Өрлеу орталығының жергілікті филиалында STEM бағыты бойынша теориядан практикаға тақырыбында вебинар сабақ өтіп жатыр. Іс-шараға шағын жинақты мектептердің мұғалімдері қатысуда. Бүгінгі жиынға химия, биология, физика және география пәнінің ұстаздары келіп отыр. Барлығы өңір мектептерінен біліктіліктерін арттыруға 25 педагог ниет танытқан. Араларында Корнеевка орта мектебінің мұғалімі Наталья Бабенко да бар. Нәзік жанды орта буындағы оқушыларға үш бірдей пәннен сабақ береді. Сол себепті осындай арнайы курстарға жиі қатысып, біліктілігін арттырып тұрады. Все три предмета. Мен үш пәннен сабақ берем. Балалардың оқуға деген қызығушылығын арттыру үшін өзім де соңғы трендтерден қалыс қалмауға тырысамын. Бүгінде STEM әлемдік білім беру бағыты мектептер арасында сұранысқа ие. Бұл бағыт ұқсас пәндерді біріктіреді. Соның арқасында біз теорияға емес, практикаға басымдық береміз. Көптеген мысалдар келтіреміз. Жалпы вебинар сабақ ауыл ел бесігі жобасы аясында өтіп жатыр. Оның барысында ұстаздарға жаңаша STEM оқыту әдістері түсіндіріледі. Педагогтер мен жергілікті орталықтың қызметкерлері ғана емес, Маңғыстау облысының білікті мамандары өз тәжірибелерімен бөліседі. STEM оқыту пәнаралық көзқарасты біріктіреді. Оның негізгі жаратылыстану ғылымдары, технологиялар, инженерлік, шығармашылық және математика интеграциясы болады. STEM оқыту негізіндегі интеграцияланған тәсілдің мақсаты әлемдік экономикадағы STEM сауаттылығы мен бәсекеге қабілеттілігін дамыту, ықпал ететін мектеп, қоғам, жұмыс және бүкіл әлем арасындағы тұрақты байланыстар орнату. STEM оқыту жаңа технологияларды дамытуға, инновациялық ойлауға, жақсы дайындалған инженерлік кадрларға қажеттілікті қамтамасыз ету. Жалпы өрлеу орталығының жергілікті филиалында осындай біліктілік арттыру вебинарлары жылына 6 рет ұйымдастырылады. Көбінесе іс-шараға ауылдағы шағын жинақты мектеп мұғалімдері қатысады. Облыс көлемінде осындай 366 білім ұясы бар. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, МТРК.